Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, эфирде сау болудың санса олдарына жауап беретін 36-6 бағдарламасы және оның жүргізушісі мен балауса Жақсыбай. Алдымен аңдатпаған назар аударайық. Бүгінгі бағдарламамыздың шығарылымында туберкулез ауруының алдын алу шаралары жайлы Меднюс айдарында айтамыз. Шипагер айдарында фтизиатр-дәрігер Аслан Нұрланұлының еңбек жолы турасында әңгімелейтін боламыз. Көктемгі бет күтімін жасау әдісін ауырмаудың жолын ізде айдарынан бірге білеміз. Туберкулез қоршаған ортада кең тараған аса жұқпалы ауру. Қоздырғышы сыртқы ортада тұрақтылық танытатын туберкулез таяқшасы. Ол адам ағзасына кох таяқшасы деп аталынатын қоздырғыш вирустың ену арқылы пайда болады. Бұл таяқша ауада сақталады және адам организміне ауа тамшыларымен енеді. Әсіресе қорғаныш қабілеті толық қалыптаспаған жас балалар үшін және әлсіз дімкәс ауруға жақынырақ тұратын ересек адамдар үшін бұл өте қауіпті ауру болып саналады. Себебі мұндай адамдарға ауру ауа арқылы тез жұғады. Нөмір бірінші қалалық емхананың қызметкерлері туберкулез ауруының алдын алу мақсатында арнайы іс-шаралар ұйымдастырып, халық арасында кеңінен түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Қала тұрғындарының дерт жайлы қаншалықты ақпараттандырылғанын білу үшін бірқатар сұрақ-жауаптар дайындап, олардың пікірін білді. Туберкулез дерті біздің еліміздің денсаулық саласындағы өзекті мәселелердің бірі. Аталған дерт адам ағзасының әртүрлі мүшелерін зақымдайды. Өкпе, бүйрек, ішек, сүйек және буын, ми қабыршақтары. Бірақ көбінесе өкпе зақымдалады. Күн сәулесі көп түсетін жерлерге вирус әлсіздік танытады. Өкпе туберкулезіне шалдыққан адам жөтелгенде, түшкіргенде, сөйлескенде микробтарды ауаға тез таратады. Сау адам сол микробтарды жұту арқылы ауруды бойына тез қабылдайды. Құрт ауруының алдын алу не болмаса онымен күресу турасында бүгінгі бағдарлама барысында баяндайтын боламыз. Наурыз айының 1-мен 31 аралығында біздің қалалық емханада туберкулез ауруының алдын алу мен ерте анықтауға қатысты бір айлық шаралар өткізіліп жатыр. Бұл бір айлық шараның ең басты мақсаты халықты флюорографиялық тексерудің маңыздылығы жайлы туберкулез ауруының сипаттамасы, ол не деген ауру, қалай жұқтырылады. Халықты көбіне осы ақпаратпен толығырақ қамту. Бұл айлық жылда-жылда айына бір рет өткізіліп отырылады. Биылғы жылы жылдан-жылға туберкулез ауруымен ауыратын науқастардың саны өсіп келеді, артып келеді. Көбіне біздің халық флюорографиялық тексерістің мәніне онша мән бермейді, маңыздылығына онша мән бермейді. Ол деген не? Флюорографиялық тексеріс ол әр тұрғынның жылына бір рет өткізілетін міндетті тексерісі. Ол ең қарапайым тексеріс жолдары. Сіз флюорография өту арқылы өзіңізді және өзгені де сақтап отырасыз. Ең қазіргі таңда цифрлық тексеріс арқылы, цифровой аппарат дейді, солай тексеріс арқылы, немесе жүргізілетін жылжымалы орнатқылар арқылы өкпеңізді тексеріп, егер туберкулез анықталған жағдайда, ерте сатысында фтизиатр маманның көмегі арқылы, қақырықты дер кезінде тапсыру арқылы, сіз ертерек жазылып кетуіңізге болады. Бұл айлықтың маңызы өте зор деп есептеймін. Көбіне бірінші кездесетін кісілер ол аумақтық дәрігерлер мен медбикелер. Ең басты келген науқас бізде бірінші этажда, бірінші қабатта арнайы кабинет бар. Сол жерден арнайы бір флюорографтың арқасында өткізіледі, тез тексеріледі. Бір күннің ішінде әр науқас өзінің нәтижесін біліп кетуге хақысы бар. БЦЖ вакцинасын балаға нәресте кезінде сосын 6 жасында жасайды. Сондықтан өз тұрғылықты аймақтық емханасында ата-аналар балаларына мұндай егу түрлерін жасатып тұруды ұмытпағаны жөн. Ауруды жұқтыру көздері адам, ірі және ұсақ малдар, шошқа, мысық, ит, құстар. Туберкулезбен жануарлардың 50 түрі және құстардың 66 түрі ауырады. Жұқпалы дерттің бұл түріне көбіне науқас адамдар, жануарлар, құстардан бөлек сұйықтық, топырақ, су және шаң-тозаң себеп болады. Дертті қоздырушы микроб ауада жылдар бойы сақталуы мүмкін.
олар үсікке де төзімді. Сондықтан тамақ және шаң-тозаң арқылы да тез жұғады. Аса қауіпті факторлардың бірі науқастың қақырығы. Жөтелгенде немесе қақырық бөлген кезде туберкулез таяқшасы бар ұсақ сілекей бөлшектер ауада қалықтап жүреді. Онымен ауыратын әрбір науқас жыл бойы аталмыш дертті 10-15 адамға жұқтыруы мүмкін. Сонымен қатар оған шалдыққан малдың пісірілмеген сүті және одан дайындалған өнімдер арқылы да ауруға шалдығу деңгейі жоғарылауы мүмкін. Туберкулездің алғашқы белгілері ол жөтел. Үш аптадан кем емес. Кемінде үш апта бойы үздіксіз жөтел болуы мүмкін. Науқастың дене қызуы көтерілуі мүмкін. Әлсіздік, шаршағыштық, түнгі тершеңдік болуы мүмкін. Тәбетті болмауы да мүмкін. Егер осындай белгілер өзі байқайтын болса, тез арада өз дәрігеріне келіп қаралғаны жөн. Ертере уақытылы келіп, сіз туберкулездің алдын аласыз, және де оны болдырмауға тырысасыз. Оны қаншалықты жұқтыруға? Туберкулез ауруы негізі ауа тамшылы жол арқылы беріледі. Нәрестелер туғаннан бастап БЦЖ екпесі арқылы өз-өзін қорғап бастайды. БЦЖ екпесін уақытылы алу арқылы сіз бала кезден бастап өз балаларыңыздың болашағында осы туберкулез ауруын сақтауға үлес қосасыз. Ал өскен жағдайда 6 жасар балалар және де 6 жасар балалар мектеп алғы даярлық кезінде қайтадан осы екпені қайтадан алады. Ал өсе келе адам иммунитеті қалыптасқандықтан 15 жастан ары қарай жылына бір реттен флюор арқылы тек анықтап қана отыруға болады. Егер алдын алу үшін ең бастысы толық тамақтану. Режим еңбек және демалыс режимін уақытылы сақтау керек. Бұл айлық шарасында бізде салауатты өмір салты бөлімшесі бар. Салауатты өмір салты бөлімшесі барлық мектептер, біздің аймақта орналасқан қандай да бір мекемелерді аралау арқылы өздерінің жоспарлы түрде лекциясын оқиды. Лекциясын оқу арқылы біз көп деген халықты қамтуға тырысамыз. Әр қабылдауда дәрігер өзінің науқастарымен сөйлесе келе, одан сайын тереңірек ұғындыруға тырысады. Келген кісілердің бәрі флюор арқылы өздерінің өкпесінің тазалығына тез көз жеткізе алады. Кез келген дертті емдегеннен гөрі алдын алған оңай. Алдын алу шараларын жүргізу туберкулезге шалдығу қаупін төмендетеді. Дер кезінде дәрігерге көрініп, туберкулездің алдын алуға, оның бойға дендеп енбеуіне әрекет жасамасаңыз, ауру адам ағзасын толық жаулап, өлімге апарып соқтыруы мүмкін. Себебі туберкулез қоздырғыштары аса өміршең, оларды жою оңай емес. Онымен ауырған адамға туберкулезге қарсы дәрі-дәрмектер мен емделудің арнайы толық курсынан өткен жағдайда ғана сауығуға болады. Емделу кезеңі 6 айға созылады. Оның 2-3 айы міндетті түрде ауруханада өткізілуі тиіс. Дневной стационарный 35 коек и стационарный 25 коек. У нас проводится практическая консультативная организация. Біздің емхана жалпы 150 науқасқа медициналық көмек көрсетуге қауқарлы. 5 фтизиатрлық және 2 фтизиопедиатрлық бөлімдер, сондай-ақ 35 орындық күндізгі аурухана мен 25 науқасқа үйдегі көмек көрсету мүмкіндігі қарастырылған. Жалпы емдеу мекемесі науқастарға әрдайым әлеуметтік көмек көрсетіп тұрады. Олар әділет басқармасы, ішкі істер басқармасы және әлеуметтік жұмыспен қамту орталықтарымен тығыз қарым-қатынаста. Өткен жылы 233 науқасқа мекенжай, 140 адамға жолақы көмегі және тағы басқа да әлеуметтік пакеттер берілген. Бұның барлығы науқастардың уақытылы қаралып тұруы үшін жасалған. Денсаулық мемлекеттік бағдарламасымен келісе отырып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы стратегияға сәйкес Қазақстанда туберкулезге кешенді мониторинг жүргізудің 2016-2025 жылдарға арналған үлгісін жасады. Қазіргі кезеңде денсаулық сақтаудың негізгі мақсаты халықтың тегін, заманауи және сапалы медициналық көмек алуына кепілдік беру жөніндегі мемлекеттік саясатты іске асыру болып табылады. Туберкулезге шалдыққан науқастарға психологиялық көмек көрсету аса маңызды. Дәрігерлер тарапынан келген науқастарға бағдарланған жеке көзқарас негізінде психологиялық, әлеуметтік, құқықтық және науқасқа оны емдеуге бағытталған көмек түрлерін ұйымдастыру керек. Проводится практическая
консультативная, организационно-методическая помощь нашим участковым терапевтам, педиатрам, гинекологам. Проводятся приемы в детской поликлинике фтизи-педиатрами и проводятся участковыми фтизиатрами приемы в городских учреждениях лечебных поликлиник. Значит, не только происходит взаимодействие с участковой службой, но у нас еще есть взаимодействие налажено со службой. Біз фтизиатр мамандарының өзге де дәрігерлермен тікелей байланыста болуы үшін арнайы алгоритм жүйесін әзірледік. Мәселен, педиатр, терапевт, гинеколог, жалпы тәжірибе дәрігерлерімен. Бұл дерттің ерте кезеңде пайда болуын анықтау үшін өте тиімді болып отыр. Қазірдің өзінде Көкшетау қаласының әрбір емдеу мекемесі үшін жауапты фтизиатрлар тағайындалған. Олар науқастарға тәжірибелік, ұйымдастырушылық және әдістемелік кеңес береді. Біздің емханада сондай-ақ науқастарға үй жағдайында мамандандырылған көмек түрі ұсынылады. Өткен жылы 7 науқас дәрігерлердің 7 бақылауында болып, оның 4-еуі құрт ауруынан құлантаза айыққан. Мұның барлығы дерлік заманауи емдеу әдістерінің енгізілуінің арқасында. Мәселен, балалар арасында туберкулез ауруын тежелту үшін диаскинтез әдісін ойлап тапқан. 2015 жылы жаппай барлық оқушыларға химиялық алдын алу шараларын қолдансақ, өткен жылы 10 бала, ал ағымдағы жылы 2 бала ғана ем алды. Ересектерге келетін болсақ, оларға арналған заманауи әдіс джин экспорт деп аталады. Ол дегеніміз емделуші қақырық тапсыру арқылы 2 сағаттың ішінде тексерістен өтіп жауабын ала алады. Бір қуантарлығы, жылы өткен сайын туберкулез дертіне шалдыққан науқастар саны азаюда. Өткен жылы құрт ауруына байланысты 25 жағдай тіркелсе, ағымдағы жылы көрсеткіш бойынша тіркелген науқастар саны 5-еуге азайған. Егер сіз немесе сіздің отбасы мүшелеріңіздің бірі ұзақ уақыт бойына жөтелсе, тез арада дәрігерге көрініңіз. Ерекше қауіпті және жұқпалы аурудың белгілерін байқаған болсаңыз, ұзақ уақыт өткізбеуге тырысыңыз. Заң бойынша туберкулезді емдеу тегін, күнделікті күйбең тірлікте жүріп адамдар көп нәрсеге мән бере бермейді. Әсіресе денсаулықтың қадірін тек ауырып ем іздей бастағанда ғана түсіне бастайтыны жасырын емес. Сондықтан ауырып ем іздегенше ауырмаудың жолын іздейік. Туберкулездің эпидемиологиялық таралу қарқынын төмендету үшін тиісті мекемелерді кадрлармен толықтырып материалдық техникалық базасын нығайтқан жөн. Бұл тарапта қалалық емханада фтизиатр дәрігерлердің жыл санап қатары көбеюде. Бір қуантарлығы аса қауіпті саналатын құрт ауруын емдеу саласына жас мамандар аса қызығушылық танытуда. Мысалы, қалалық емханада 2 жылдан астам туберкулез ауруымен күресіп, алдын алу шараларын белсенді атқарып жүрген маман Аслан Нұрланұлы бүгін біз шипагер айдарында Ахалатты Абзалжанның еңбек жолы жайында баяндайтын боламыз. Шипагер айдарының кезекті кейіпкері туберкулез диспансерінің фтизиатр дәрігері Аслан Нұрланұлы. Ахалатты Абзалжан 1989 жылы Қостанай облысы Амангелді ауданында дүниеге келген. Арманқұлов Астана медицина университетіне оқуға түсіп, 2015 жылы оны ойдағыдай тамамдаған. Жалпы тәжірибе дәрігері мамандығын игерген жас маман арнайы жолдама бойынша Ақмола облыстық туберкулезге қарсы диспансерге жұмысқа шақырту алған. Келгеннен бастап осы үйдегі емдеу стационарында дәрігер болып істеймін. Дәрігер болды қалатымыз. Өйткені туыстарымды сол көргем ауырған, сосын соларға көмектескім келді. Бүгінгі күнде сол 2,5 жыл болды дәрігер болып істеп жатырмын. Өзіме ұнайды дәрігер болып. Науқастардың емделген нәтижесін көру дәрігерлер үшін ерекше болады. Дәрігер туберкулез дертіне шалдыққан науқастарды жіті бақылауда ұстайды. Олардың хал жағдайын сұрап, үй жағдайында амбулаторлық көмек көрсетеді. Нақтырақ айтсақ, қарт адамдар мен мүмкіндігі шектеулі науқастарды үнемі қадағалап, жоспарлы түрде емдік шараларын жасап тұрады. Аптаның бір күні фтизиатр дәрігер тексерсе, ал медбикелер күнделікті барып дәрі-дәрмектерін қабылдауды қадағалайды. 2 жылдан астам медицина қызметінде жұмыс жасап жүрген маман ұжым тарапынан да ерекше қолдау тауып, бүгінде біліктілігін артыруға дайындық үстінде. 2,5 жылдың шамасында жас маман келді бізге, Қостанай өңірінің тумасы, Астананың медакадемиясын бітірген. Жақсы жас маман, сәуір айында жас мамандар Айнұр Жамбулына, Аслан Нұрланұлы категорияға дайындалып жатыр, соған біз бәріміз көмектесіп жатырмыз. Енді алдында келешектері зор, өздерінің мамандығын сүйетін жас мамандар, біз оларды әрқашанда қолдап жүреміз. Көмектесіп жүреміз, мынау рентгенологический дейді ғой, рентген... Мен оқығанда да сол көмектесіп, қай жерінде қандай ақау бар,
сон қалай көру керек екен, қалай білу керек екен, қалай тыңдау керек екен, соның бәрін көрсетіп көмектесіп отырамыз. Енді бұл жас мамандарға біздің тілейтініміз тек қана осы мамандықты әрғарай алып, әрғарай категорияларын жеткізіп, медицина саласында туберкулезді жойуға көмектеседі деген сенімдеміз. Фтизиатр маман біріншіден адами тұрғыда келген науқастардың мұң мұқтажын ерекше түсінетін және науқасты емдеуші маман ғана емес, ол мықты психолог болуы керек, дейді Аслан Нұрланұлы. Дәрігерлер туберкулезбен күресте тек қана медициналық жағынан ғана жауапты емес. Маман ауруды дер кезінде анықтауға, емдеуге, емдеу кезеңінде жоғары жетістікке қол жеткізуге, ауру ошағының айналаға таралмауына және тұрғындардың санитарлық түсінігін арттыруға міндетті екеніне сенімді. Көктем келіп, қыс суығы қайтқанда көңілімізде көтеріліп, жаңару сезімін бастан кешіреміз. Қысқы қалың киімдерді жинап, ашық түсті әдемі сәнді киімдер киіп, түрлі әшекейлермен өз стилімізді толықтыра түсеміз. Алайда көктем күтімді қажет етеді. Көбіне жылдың осы мезгілінде адам иммунитеті төмендеп, әлсірейді. Сол себептен шаш, тырнақ, бет терісіне ерекше көңіл бөлуіміз керек. Әсіресе бет терісі сезімтал әрі ерекше күтімді қажет етеді. Қысқы суық пен аяздан кейінгі терінің жаңару үшін біраз күш пен күтім керек. Бет терісі құрғап, өңі кете бастайды. Бетімізде түрлі дақтар мен бөртпелер, тіпті безеулер пайда болады. Оған күн сәулесі де әсер етеді. Бұл мәселелерден арылудың тиімді жолдарын ауырмаудың жолын іздеу айдарынан бірге көрейік. Көбірек жеміс-жидектер тұтынған жөн. Ұн мен тәтті тағамдармен әуестенбеу керек. Көкөністер ағзада дәрумен жетіспеушілігін тежейді. Көк шөптердің кереметі. Ас көк, ақ желкен, салат жапырағы мен райханда теріге қажетті пайдалы заттар көп. Көк шөптердегі A, B, P, K дәрумені терінің саулығына пайдалы. Құрамындағы қышқылдарды ағартады және теріні қайта жаңартады. Жасынық тереңінен ылғалдандырады. Эфир майлары безеу қызарудан құтқарады. 1 литр қайнаған суға 400 грамм ақ желкенді салып, бірнеше минут қайнатады. Қайнатпадағы шөпті дәкеге орап, бет терісіне жарты сағат басады. Ал қайнатпаны тоңазытқышта сақтап, онымен бет терісін мата тампонмен таңертең және кешке сүртеді. Ас көк. Ас көкті блендерден өткізіп, ботқасын терідегі безеу мен бөртпе аймағына жағады. Масканы бірнеше рет жасаған соң безеуді ұмытуға болады. Қымыздық, тері түлеп, құрғағанда қымыздықтан таптырмайтын крем жасауға мүмкіндік бар. Ол үшін жапырақты ұсақтап турап, қаймақпен араластырады. Бет терісінде маска 10-15 минут тұрады. Соңынан бетті жылы сумен шаяды. Салат жапырағы. Салат жапырағының бір бумасын ұсақтап турап, ағаш қасықпен езеді. Оған бір стақан айранды араластырып, қоспаны бет терісінде 20 минут ұстайды. Маскадан кейін тері жұмсарып, өңі ажарлана түседі. Көкөністе теріге қажетті дәрумен көп. Теріге арналған бұл рецептерге көктемде ерте піскен көкөністер де пайдаланады. Құрғақ теріге 2 ас қасық ірімшік, 1 ас қасық сүт, 1 шай қасық өсімдік майын үккіштен өткен қиярмен араластырады. Қоспаны бет терісінде 15 минут ұстайды. Маска қалдығын салқын сумен жуып тастайды. Бұл маска теріні ылғалдандырып, дәрумендермен толықтырады. Майлы теріге ерте піскен картопты суға қайнатады. Езбеге бір ас қасық сұлы ұны, зәйтүн майы, жұмыртқаның сарыуызын бірдей мөлшерде алады. Барлығын араластырып, қоспаны бет терісінде 15 минут ұстайды. Бұл терінің саулығын жақсартатын ең керемет маска. Аралас теріге 40 қабат сөлін балмен араластырады. Оған аздап нан ашытқы қосады. Масканы қараңғы жерге ашығанша қояды. Мөлшер 2 есеге көпіршігенде бетке жағып, 30 минут ұстайды. Маска кеуіп құрғағанда қайталап 2-3 рет жағады. Бетті соңынан салқын сумен жуады. Көктемде теріге ылғал көп керек. Сондықтан таңертең міндетті түрде бетке ылғалдандырғыш крем жаққаныңыз дұрыс. Ал кешкісін қоректендіретін крем жағыңыз. Үй жағдайында құрғақ бетке мынадай маска жасауды ұсынамыз. Майлы бетті мұқият тазартқан дұрыс. Бұндай бетті құрғақ сумен ғана жуу пайдасыз. Сондықтан қайнаған суға түймеде ақ салып жуынып тұрыңыз. Бетті тазартатын масканың пайдасы зор. Майлы бетке үй жағдайында алма жұмыртқа маскасын жасауға болады. 2 ас қасығы күштен өткен алманы, 1 ас қасық крахмалды, 2 жұмыртқаның ағын араластырып, 10 минутқа бетке жағыңыз. Сосын жылы сумен жуып, соңынан суық сумен шайқайсыз.
Бүгінге осы араға апта салып, қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.